Сәлем, менің YouTube арнамның ең сұлу көрермендері. Сіздермен бірге мен Малика. Менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен қазіргі таңда танымал болып жатқан рамен туралы айтатын боламыз. Егер сіздерге ұнап жатса, біздің арнаға тіркеліп, лүпіл басып, пікір алаңына келесі қандай тамақтың тарихын білгіңіз келеді, соны жаза кетіңіздер. Ендеше арнадан алыстамаңыздар. Біз бастаймыз. Рамен кеспесінің қай жерде шыққанын білесіздер ма? Білмесеңіздер, мен айта кетейін. Рамен кеспесінің шыққан жері Қытай, Жапония және де Корея. Ол тура біздің лағман сияқты дайындалады. Иә, біздің лағман. Кеспесі бидай ұнынан және де жүгері крахмалынан жасалады. Қытайлықтар бұл тағам түрін рамен деп атаса, жапондықтар оны ламян деп немесе чукасоби деп атайды екен. Қызық, иә? Ал корейліктер біз сияқты рамен деп атайды. Егер рамен Қазақстанда шыққан кезде, оның қазақша аты қандай болатын еді? Пікір алаңына жаза кетіңіздер. Ең сәтті қойылған атты мен келесі тағамдар тарихында шығаратын боламын. Ендеше пікір алаңы сіздердікі. Жазыңыздар. 20 ғасырдың 70 жылдары, ойбай-оу, ол кезде менің әкем де дүниеге келген жоқ қой. Жапонияда алғаш рамен танымал бола бастады. Оны жасаудың неше түрлі жолдары бар. Тауық сорпасынан және де шошқаның сүйектерінен. Сіздер шошқадан жасамайтын шығарсыздар. Қайнату арқылы әзірленеді. Басында бұл тағам қарапайым көше дөңгешектерінде сатылған болатын. Ал қазір өте жақсы мейрамханаларда және де кафелерде ұсынылады. Тіпті рамен жасайтын автоматтарда шығып кеткен, заман еткен дамып кетті. 90 жылдары рамен дамып келе жатқан кезде мейрамханаларда оның кеспесін, дәмдеуіштерін, етін мұқият таңдап, әр қонақтың талғамына сай келетіндей қылып жасап берген. Соңғы кездері балықтың етінен де жасап жүр екен. Маған балықтың етінен жасалған раменнің дәмі қызық болып тұр. Оның кеспесіне жұмыртқа немесе жұмыртқа порошогын қосып жасайды. Жұмыртқа порошогы не екенін білесіздер ма? Комментарийға жаза кетіңіздер. Бұрындары кеспені қолмен созып жасаса, ал қазір оны автоматты машиналар дайындап береді. Қазір тіпті қолжетімді бағада кез келген дүкеннен құрғақ раменді сатып алуға болады. Оны үйге алып келіп, үстінен ыстық су құйсаңыздар, рамен дайын болып шыға келеді. Қытайдың шығармайтыны жоқ қой. Рамен көп жасөспірім балалардың арасында танымал болды. Және бір талайының сүйікті тағамына айналды. Менің анам айтпақшы, бұл кеспенің еш пайдасы жоқ қой. Бүгінгі ақпаратымыз сіздерге пайдалы болған болса, біздің арнамызға тіркеліп, лүпіл басып, қолдап кетуді ұмытпаңыздар. Себебі сіздердің әр басқан лүпілдеріңіз біздің арнамыздағы тағы да жаңа видеоның шығуына мотивация болады. Барлықтарыңызды жақсы көремін. Келесі видео шыққанға дейін қош аман, сау болыңыздар.